Талас ауданы Бөлтүрк Шишен ауылында демеушілердің есебінен салынған баскетбол мен стрит-воркаут алаңшасын пайдалануға берілді. Спорттық нысанның құны 30 миллион теңгені құрайды. Игі шараға қатысқан аудан әкімі Нұрбол Жүнісбеков Жамбыл облысы әкімдігінің дене шынықтыру және спорт басқармасының басшысы Арман Ташметов демеуші болған жандарға алғыс білдіріп, ауыл жастарын және тұрғындарын жаңа спорт нысанын пайдалануға берілуімен құттықтады. Талас ауданындағы 4 ауылды Самұрық-Қазына Траст әлеуметтік жобалар дамыту қоры демеушілігімен әлеуметтік нысандар салынуда соның бірі. Бөлтүрік Шешен ауылындағы жаңа воркаут алаңшасы және баскетбол алаңы ел игілігіне берілді. Салтанатты шарада дене шынықтыру және спорт басқармасының басшысы мен аудан әкімі демеушілерге алғыс айтып, ауылдықтарды құттықтады. Сондай-ақ Қазақгаз жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің басшылығы қатысып, мұндай жобалар жалғаса беретінін жеткізді. Осы ауыл биіктен көріне берсін, чемпиондар шыға берсін, осы ауылдың аты шыға берсін. Екіншіден біздің Қазтрансгаздың басшыларына үлкен рахмет айтқым келеді. Алғысын білдірем. Құда қаласа осындай спорт алаңшалары көбірек болсын біздің ауылда да. Жаңа алаңшаға ауылдықтар ерекше қуанышты, өйткені спорттық нысанның барлық жабдығы жаңа, түгел жарықтандырылып, барлық стандарттарға сай жасалған. Бұрын бұл жер бос жатқан, мына балаларға базарлық болды. Рахмет. Осы әрқайсы осы жерде үлкен спорт нелер шыға берсін. Бұрын бірақ алаң болған анау мини футбол. Түнгі таң атқанға дейін ойнайтын кез болады балалардың азанға. А енді мынау теміболи қазір міне қандай жақсы болып тұр. Міне балалар емес өзімізге ойнаймыз, бөлініп жаңағы қуанып жатырмыз бұған. Айта кетейік, бүгінгі күні Ойық ауылында құны 100 миллион теңге тұратын стрит воркаут алаңы бар саябақ салынуда. Осы айдың аяғында қолданысқа беріледі. Жалпы алғанда демеушілердің есебінен биыл Таластағы 4 ауылда 170 миллион теңгеге 4 әлеуметтік нысан ел игілігіне қызмет етпек. Маша Нұрымбасы, Нұрланбек Тұрсын, Ерболат Жақаш, 77 News, Талас ауданы.